көп жастардың жатағым жетегіне кету қалын бірден бір себеп осын мешітке келмеу. Мешіттегі жа имамдардан, дін қызметкерлерінен ақыл кеңес сұрамағандықтан, былай сыртта жүріп, дінді үйренгендіктен осы жатағым өкіліне кетіп жатқан себептердің бірі осы. Өйткені абақтыда көп бауырларымызбен, қарындастарымызбен сөйлескен кезде көбінің айтатыны, біз негізінде алғашқы діни білімімізді мешіттен алған жоқ едік. Біз сыртта жүріп үйреніп едік. Сыртта жүріп осы діни ұстанымға осы негізделдік. Бізге ескертсе, біз мұндай жолға түспес едік деп көп уәждерін айтады. Сол үшін мешіттегі имамдардың еңбегі, қызметі өте орасан деп айтуға болады. Кез келген адам сұрақ туындаған жағдайда міндетті түрде имамына барып жолығуға болады. Бұл жерде өте бір нәзіктік керек. Жалпы жатағымен жұмыс жасаған кезде, жеке жұмыс жасаған кезде. Бұл енді имамның тұлғалық келбетіне де көп байланысты, жүріс тұрысына да көп байланысты, жанашырлығына да байланысты. Көп жағдайларда кейбір жігіттер екі ойлы болып жүретін жастар болады. Ар жақ жамағатпен араласады, мешіттегі нелермен араласады. Сол кезде осындай уақытылы жүргізілген жалпы кездесулер көптеген жастарымыздың дәстүрлі бағытқа түпкілікті орнығуына себепкер болады. Мешітке жамағат өте көп келеді. Яғни әр жамағатпен етене жұмыс араласпаса, жұмыс істемейтін болса, ол яғни өзінің жаңағы рухани ізденісін, өзінің сұрақтарын басқа негіздерден, басқа көздерден іздеп кетуі мүмкін.